Сәлем, достар! Біз бүгін алғашқы контентімізді, бірінші видеомызды Динада өткіземіз. Менің атым Мансур, жасым 9-да. Менің атым, достар, Мунира. Ал мынау менің қарындасым Хадия. 30 секундтың ішінде қалаған көк затымды алуым керекпін, бірақ тек көк. Ал мынау қарындасым Мен қызыл, тек қызыл заттарды алуым керекпін, өз қалағанымды. 30 секундтың ішінде. Үш. Достар, мен кеттім қызыл зат алуға. Маған поддержка. Ой, еще. Таптым. Ішінің үлкендігі тіпті жүруге не маза. Қайталай. Как раз біздің үйде колбаса жоқ. Біздің үйдегілер жақсы көреді. У, мен ұттым. Болған жоқ, әлі қызыл заттар көп екен, достар. Достар, Мансұр аға әлі жоқ, сол үшін мен ұттым. Ей, мыналар қайда кетті? Қайда кеттіңдер? Ей, а? Керек. Ендеше, ендеше, кеттік кассаға. Қайдан алдың, естідім. Касса. Мен ұттым. Ой, масқара, масқара, қыздан жеңіліп қалдым. Бағанадан бері еңбек етіп жүрген осы Александр Сергеевичтің Пушкиннің сөзі болды. Бер, hadi. Хадия. Не бар тағы? Не, не? Hadi, сендерге киндер сюрприз алдым. Комментарий жазып кетіңіздер. Білмеймін. Ау. Десең? Вот Міне көз. Неге? Осындай қырсық қыз өте. О, это тоқтатама. Бір киндер қосасаңыз. Мен ұтылған үшін осы заттың бәрін тастап бардым әйтеуір. Мансұр аға, сен қала бер, екеуің ама мен кете берейін. Пока. Достар, Келесі. Пластилина, кукуруз алдым. Сосын чудо алдым, тағы да екеуін алғанмын, соны. Келесі. Растишка алдым. Кола алдым. Скитлс алдым. Бәрін сол заттарды ала береді. Заттың мен аттым. Иә, келесі жолы мен ұтамын. Мен аттым. Киндер алдым. Увелка алдым. Не екенін білмеймін, достар. Алайық. Мармелад. Буэн алдым. Шайға алдым. Шайға. Мен келесі колбаса. Не, чудо. Чудо. Лейс алдым. Милка алдым, достар. Құтты болсын. Өзіңе ұтылғаның құтты болсын. Міне. Достар, видео ұнаса, Лайк, басып, комментарий. жазып, тіркеліп кетіңіздер. Всем пока!